Hello, dear students. Welcome to our TV lesson. Hope you are okay and ready to study. Let's start our lesson. Don't forget to take your notebook and a pen or a pencil to make notes. Now I'm going to ask you some questions. I would like you to write down your ideas in your notebook. Why do people need a place to live in? Where do you and your family live? Is your house different from the other houses in the countryside? Great! Now let's brainstorm a little bit. Write down as many types of houses as you can. Let's see what we have. Yurt, cottage, apartment, treehouse, igloo, farmhouse, townhouse, flat. Now you can see how many different types of houses we have. Last lesson, we talked about the architecture in different countries and how it has changed. In today's lesson, we will discuss the different types of houses around the world, in particular, Kazakh yurt and other types of modern houses. Now, we are going to read the text describing the modern houses. Before reading, let's do the exercise. Look at the screen. Here you have five pictures of different types of houses and their names. Your task is to match the houses to their names. Now look at the screen and we will check the answers. The house in picture number 1 is cottage. The house in picture number 2 is a farmhouse. On the third picture, there is a palace. On picture number 4, you can see a townhouse. And the house on the last picture is called a detached house. If you matched 4 or 5 pictures correctly, great job! If you have 2 or 3 answers right, fine. While reading, answer the following questions. What type of house is the most suitable for royalty? Next question. What type of house shares a roof with the other ones next to it? Question number 3. What type of house simply means disconnected from others? Question number 4. What type of house is set on a large area of land, often near a stable? And the last question. What type of house is usually located in the country and often used as a vacation home? Let's start reading. Houses can come in all shapes or sizes. Most modern houses have special areas or rooms for people to do the things that they need to live comfortably. A modern house has a place to cook food, a place to eat, a place to sleep, and a place to wash. These things are usually done in separate rooms, which are called the kitchen, the sitting room, the bedrooms, and the bathroom. Detached house. In some countries, such as the United States, Canada, Australia, and New Zealand, many families live in a detached house, which is separate from other buildings and surrounded by its own yard, but is close enough to town to have shops, good transport and entertainment nearby. Detached simply means separate or not connected to other houses. Cottage. A small house is often called a cottage. Apart from it, it is also called small space. In England, where this word comes from, it is used to mean a house that has one main store, with a second lower store of bedrooms which fit under the roof upstairs.
Cottages are usually found in villages or in the countryside. In many places, the word cottage is used to mean a small, old-fashioned house. In the United States, the word cottage is often used to mean a small holiday home. A townhouse is a building that has more than one house side by side, covered by one roof. Semi-detached houses are very common in some cities and can be single store or several stories high. Farmhouse. A farmhouse may look like a cottage, a bungalow, or a mansion, but in many countries, a farmhouse can look quite different to a house in a town, because as well as having a place for people to live, it also has a place for animals. Many farmhouses are long and have two doors. One door leads to the rooms used by the family. The other door opens into a stable for the cows, sheep, and chickens. Palace. A palace is a house that is very grand. Many palaces are homes of royal and aristocratic people. Some old palaces have been changed by people who lived there over many hundreds of years. One of the best known palaces in the world is Buckingham Palace, a royal palace in London. The largest palace in the world is the Louvre, which was built in Paris for the kings of France. It now holds a famous art gallery. Now let's check the answers. Question number one. What type of house is usually the most suitable for royalty? And the answer is palace. What type of house shares a roof with the other ones next to it? It's townhouse. Question number three. What type of house simply means disconnected from others? Detached house. Well done. Number four. What type of house is set on a large area of land, often near a stable? And the answer is farmhouse. And the last question. What type of house is usually located in the country and often used as a vacation home? It's cottage. If you answered four or five questions correctly, great job. If you have two or three answers right, well done. Now we are going to read a text about Kazakh yurt. Before reading it, let's look at the words that can be new to you. Listen to the words and repeat after me. Assemble means to come together in a single place or bring parts together in a single group. Insulate. Insulate means to cover and surround something with a material or substance in order to stop heat, sound, or electricity from escaping or entering. Sophisticated. Sophisticated means complicated or made with great skill. While reading, write down the main part of the yurt. We will check the list after reading. Let's start. Traditional phenomenon of portable Kazakh houses had been evolving towards perfection for centuries. Researchers have recognized it as the most perfect type of portable shelters and impressed the travelers and merchants, ambassadors of foreign states, and medieval historians. Many of them left fanciful description of felt tents which amazed them with its comfort and splendid decorations. A traditional yurt is a portable round tent covered with skin or felt and used as a dwelling by nomads in the steppes of Central Asia. The Kazakh yurt is easy to assemble and disassemble. It retains heat well and protects from the wind, as well as from the excessive heat in the summer. When it is hot, felt flooring is removed to make the inside cooler. For the winter,
the yurts were insulated with double covers, surrounded with snow, hedged with sheaves of reeds, and dug round with soil. Yurt is a round-shaped, sophisticated construction with a dome. It consists of three main parts and many other smaller parts. Three main parts include shanirak, top of the yurt, kerege, walls carcass, and uvuk, a carcass part from kerege to the shanirak. The carcass is usually covered with pieces of felt from outside and decorated with carpet from inside. It should be noted that shanirak is extremely valuable for Kazakhs and is considered to be the sacred symbol of family well-being and peace. Yurt usually does not have rooms in it, and it was a common practice to have a separate yurt as a bedroom, separate one as a kitchen, guest house, etc., as long as people could afford that. A nomad made the yurt easy for assembling and disassembling, and with the help of one camel and two horses, the entire construction of the yurt and decorations of the interior are easily transported. Let's check the list of the main part of the yurt together. The first is shanirak. Second, kerege. And the last one, uvuk. If you have all three answers correct, great job. If you have two answers right, fine. Now we're going to do a listening task. We're going to listen to a person who is talking about the different types of houses around the world. Your task is to fill in the gaps with the one word only for each answer. Now you have some time to look at the notes. You will hear the recording twice. Let's start. Now you will listen to the recording for the second time. Check your answers yourself. ListenTheMinute.com. Houses. All houses are unique. Even if they look the same from the outside, they are very different on the inside. I think houses are very interesting. I like looking at the way they are built and the style they are built in. In London, there are many houses that are hundreds of years old. These are beautiful. You can still see much of the original wood and stone structure. Modern houses are also interesting. It's funny how they copy many of the features of older houses. I love looking at houses when I travel. Every country has its own special designs, from Japan to Arabia to Greece. Nowadays, people are building eco-friendly houses. They want houses that save energy and help protect the planet. Now, let's check the answers together. All houses are unique. Even if they look the same from the outside, they're very different on the inside. I think houses are very interesting. I like looking at the way they are built and the style they are built in. In London, there are many houses that are hundreds of years old. These are beautiful. You can still see much of the original wood and stone structure. Modern houses are also interesting. It's funny how they copy many of the features of older houses. I love looking at houses when I travel. Every country has its own special designs, from Japan to Arabia to Greece. Nowadays, people are building eco-friendly houses. They want houses that save energy and help protect the planet. We've done a lot today. We've read about the yurts, about the different types of modern houses, and we've done the listening task too. This is the end of our lesson. Hope you enjoyed it. Thank you for your great work. Stay home, stay safe, goodbye.
Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – қолөнер мен кәсіптер. Өткен сабақта қолөнер мен кәсіптер көшпелілердің шаруашылығына мен өмір салтымен байланысты әсерінен қалыптасты деп айтқан болатынбыз. Және де қолөнершілер, ұсталар, зергерлер, ағаш өңдеушілер, тас қашаушылар, сүйек оюшылар, етікшілер, тағы басқа шеберлер көшпелі мал шаруашылығының бүкіл қажеттіліктерін жасады деп айтқан болатынбыз. Ендеше сол бұйымдарды көзімен көріп, дерек ретінде жазып қалдырып кеткен араб, парсы және орыс тарихшыларының еңбектерімен бүгінгі сабақты бекітеміз. Сонымен бүгінгі сабақта Ибн Рузбиханның қазақ этнографиясы жайлы жазбаларымен танысасыз. 18-ші ғасырлардағы орыс саяхатшыларының шығармаларындағы қазақтардың тұрмысы туралы білесіз. 19-ші ғасырдың бас кезіндегі орыс саяхатшыларының шығармаларындағы қазақтардың этнографиясы жайлы бағалайсыз. Деректер тізгінін киіз үйден бастайық. Киіз үй қазақтар көшпелілер үшін ең маңызды баспана. Ол тез жиналып, тез құрылады. Және оны Еуразияның түрік көшпелілері жасаған деп ғалымдар дәлелдеп жүр. Араб тарихшылары, араб саяхатшылары осы киіз үйлерді көріп, өздердің таң қалыстарын атаған, көрсеткен, жазып қалдырған. Шындығына келгенде осы киіз үй сол өз заманның керемет өнертабысы болып есептеледі. Әлия Көбей 9-шы ғасырда түріктердің, көшпелілердің осындай керемет шатырларын киізбен орағандығы туралы айтқан болатын. 10-шы ғасырда араб саяхатшысы Ибн Фадлан қазіргі Ертіс өзенінің бойымен өтіп кетіп бара жатып, киізден жасалған түріктердің үйін және оның киіз күмбез тәріздесі екенін атаған. 10-шы ғасырдағы парсы дерегі Худуд аль-Алам, яғни әлем шекаралары атты туындыда беймәлім автор қимақтар туралы жаза келіп, олар адамдар қысы жазы киіз үйлерде тұрады, жайылым мен су іздеп көшіп жүреді деп атап өткен. Тағы да бір парсы тарихшысы Ибн Рузбихан 16-шы ғасырда өмір сүрген және ол Шайбани ханның жорықтарына қатысып, осы жорықта қазақтардың 10 мыңдаған киіз үйін мүлкімен қоса тартып алғандығының куәсі болғанын айтады. Және де ол өзінің Бұхара миманының жазбалары Мехман Наме Бұхара атты еңбегінде осы деректерін жазып қалдырған. Ол қазақтар өздерінің киіз үйлерін әдеттен тыс өрнектермен сәндеп, әрлеп, жасаған киіздермен әсемдейтіндігі туралы айтқан. Және қазақтарда қолөнер мықты дамығандығының дәлел ретінде келтіріп өткізген. Арба үстіндегі үйлерге келер болсақ, Ибн Рузбихан былай сипаттайды. Мен арбаға орнатылған қандай үлкен шатырлар көрдім десеңізші, мен терезелері бар өте әдемі де шеберлікпен жасалған киіз жабылған дағарадай кең үйлер көрдім. Бүкіл орда биік тұғырға орнатылған осындай таң ғажайып үйлерге толы сияқты боп көрінді. Әдеміліктен, шеберлік пен сұлулықтан басың айналады, деп жазған. Көшпелілердің арба үстіндегі үйлерді тізбектеп, жегіп, түйе, жылқымен көшіргендігі туралы жазған екен. Қар үстінде күймемен көшкендері туралы айта келе, жаза келе Рузбихан, олар көш алдында әдемі тондарын, бұлғардан жасалған киімдерін кие отырып, жібек көйлектерін, әшекей бұйымдарын тағып қардың үстімен көшті деп жазған екен. 18-ші ғасырлардағы орыс саяхатшылары шығармаларындағы қазақтардың тұрмысы жайлы деректерге келетін болсақ, 1740-41 жылдары Муравин және Гладышев
Әбілқайырдың ордасына келеді екен. Сол кезде көрген білгендерін жазып қалдырған Муравин әйелдердің, ер адамдардың киім кешектері туралы жазады. Муравин ер адамдарды олар көйлек, тон, шапан киеді және темір айыл бастары бар белдік тағады. Белдіктеріне оттық, бытыраның және оқтың оттықтарын салатын былғары қалта бекітілген деп жазған. 1769 жылы Петр Симон Палас қазақтардың тері илегені жайлы, теріден тон тіккені жайлы және қазақтар жүнді керемет өңдейтіндігі туралы және де жүннен неше түрлі киіз өрнектер салатындығы туралы жазып қалдырып және ең бірінші болып табиғи бояуды қазақтардың пайдалана алғандығы әдістері туралы жазған екен. Инженер-құрылысшы Иван Григорьевич Андреев 1766 жылы орта жүз қазақтарының өмірін бақылайды. Сол жерде ол қазақтардың жұқа, жіңішке талдардан киіз үй жасайтындығын негізгі кәсіп екендігін айтқан және ағаштан ыдыс-аяқ жасау үшін жону материалдарын пайдаланғандығын жазып қалдырған екен. Келесі бір дерек ол Фальк пен Георгийдің Ресей мемлекетін мекендейтін барлық халықтардың сипаттамасы еңбегінде қазақтардың саятшылық, ит салу, балық аулау сияқты қосымша кәсіптері туралы жазған екен. Және осы жерде Фальк пен Георгий қазақтардың өмірінде мал негізгі орын алады деп жазған. Яғни бұл жерде Шоқан Уәлихановтың да қазақтардағы малдың маңызы туралы деректерін айта кеткеніміз жөн болар. Қазақтар амандасқан кезде «Мал жаның аман ба?» деп бастайтын болған деп жазады Шоқан Уәлиханов. Және мал шаруашылығын барынша қалтықсыз өндіріске айналдырғаны туралы айтылған. Николай Петрович Рычков 1772 жылы қазақтардың рухани және материалдық мәдениеті туралы жазып қалдырған екен. 19-шы ғасырдағы орыс саяхатшыларының шығармаларындағы қазақтар жайлы этнографиялық мәліметтерге келейік. Яков Петрович Гавердовский «Қырғыз қайсақ даласына шолу» атты еңбегінде 1804 жылы этнографиялық мәліметтер қалдырған. Ал Филипп Назаров болса, Азияның орталық бөлігіндегі кейбір халықтар және жерлер туралы жазбаларында 1814 жылы қазақтардың ұлттық тағамы мен күресі, ат жарысы, ит салу сияқты спорт ойындарын атап өткен. Мейндорф өз еңбектерінде қазақтардың ішінде көшпелілердің ішінде тек кедейлері ғана балық аулаумен айналысатындығы туралы айтқан. 19-шы ғасырдағы орыс саяхатшыларының шығармаларындағы қазақтар туралы этнографиялық мәліметтерді өзіміздің Александр Ираклич Левшинмен аяқтайық, себебі қазақ даласының Геродоты деп аталып кеткендігін білесіздер. Ол өзіне дейінгі еңбектерді және өзінің еңбектерін қоса отырып, қырғыз қазақ немесе қырғыз қайсақ ордалары мен далаларының сипаттамасы деген энциклопедиялық еңбегін жазып шығарды 1832 жылы. Еңбек үш бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімі қазақтардың географиялық сипаттамасы жайлы, екінші бөлімі тарихына арналады, ал үшінші бөлімі этнографиясына арналады. Құрметті оқушылар, осы аталған деректер қазақ этнографиясы жайлы көлемді деректер бере отырса да, сіздерге бір ескеретін жайт болу керек. Соңғы кездері қазақ зерттеушілері тарих ғылымының докторы, Евразия ұлттық университетінің профессоры Жамбыл Омарұлы және басқа да этнографтардың зерттеуі бойынша осы деректерде бірнеше қателіктер бар. Себебі қазақтардың сыртқы бейнесін ғана және көшпеліліктің қырсырларын ескермегендігі туралы айтылады. Қандай да бір дерек көздерін пайдаланған болсаңыздар да,
ұлтымызға байланысты деректерді егжей-тегжейлі зерттеп, өз көзқарастарыңызды, өз көзқарастарыңызбен ой елегінен өткізеді деген үміттемін. Ендеше тапсырмаларға назар аударайық. Бірінші тапсырма. Ибн Рузбиханның қазақтардың этнографиясы жайлы сипаттамаларын жазыңыз. Арба үстіндегі үйлер туралы, киім кешегі туралы, көші қон туралы, және қол өнері туралы. Жауабы. Мен дөңгелектердің үстінде орнатылған орасан үлкен шатырларды көрдім деп, арба үстіндегі үйлер туралы айтады. Көші-қон туралы қар үстінде күймемен көшкендерін, болғын ішік, жібек киімдер кигенін, әшекейлер тағынғанын, сондай-ақ қой терісінен киім-кешектер тігетінін жазып қалдырған. Қол өнері туралы әдеттен тыс өрнекті түрлі түсті текеметтер жасап, олармен өз киімдерлерін, киіз үйлерін әсемдегенін айтқан. Көшпелілердің ат түйелерді тізбектеп жегіп, үлкен күймемен көшкені жайлы жазады. Екінші тапсырма. 18-19 ғасырлардағы орыс саяхатшылары шығармаларындағы қазақтар туралы этнографиялық мәліметтерге свод талдау жасаңыз. Жауабы. Күшті жақтары. Көшпелілердің материалдық рухани мәдениеттері туралы нақты деректер болуында. Әлсіз жақтары бір жақты көзді қараспен сипатталуында. Мүмкіндіктері. Деректердің қазақтардың көшпелі мәдениетінің жоғары ұйымдастырылғанына дәлел болуында. Зардабы немесе қауіп-қатерлер ғалымдардың сипаттамаларына субъективті пікірлер. Үшінші тапсырма. Көшпелілердің әлем мәдениетіне қосқан үлесін мақтан етуіміз керек. Себебі мен мәселенің шешілу жолдарына дәлел келтіріңіз. Сонымен жауабына назар аударыңыздар. Мәселе көшпелілердің әлем мәдениетіне қосқан үлесін мақтан етуіміз керек. Себебі көшпелілердің әлем мәдениетіне қосқан үлесі туралы еуроцентристік көзқарастардың басым болуы. Шешілу жолдары – нақты деректерді зерттеу, жарнамалау, дәлелдер, атқа міну өнері, ботай мәдениеті, киіз үй, ер тоқымды ойлап табу, шалбар кию, тағы басқа. Қортындылай келе, Яков Петрович Гавердовский айтқандай, бұл жерде бай өзінде бар, ең жақсысын сыйлайды, ал кедей соңғынан бөліп береді демекші. Табиғаттың қатаң заңдылықтарымен үйлесе өмір сүре отырып, көшпелілер ұлы даланың кең даласында мәңгілік елдің негізін қалады. Ал бүгінгі тараудан, сабақтан алған мәліметтеріңіз бұл сөзімізге анық дәлел. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар, балалар. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы электромагниттік және механикалық тербелістердің ұқсастықтары. Оқу мақсатына сәйкес, бүгінгі сабақта біз электромагниттік және механикалық тербелістердің арасындағы ұқсастықтарды зерттейтін боламыз. Сонымен қатар, компьютерлік модельдеу арқылы
тоқ күшінің, зарядтың уақытқа тәуелділік графигіне талдау жасаймыз. Тербелмелі контурда электромагнит тербеліс пайда болған кезде тоқ күшінің және зарядтың уақытқа тәуелді өзгеретінін анықтадық. Ал механикалық тербелістерде X, яғни координата мен жылдамдық уақытқа тәуелді өзгеріп отырады. Тербелмелі контурда пайда болатын электромагниттік тербелістер кезінде тоқ күші және заряд уақытқа тәуелді период түрде өзгеріп отырды. Ал механикалық тербелістерде X, яғни координата мен жылдамдық уақытқа тәуелді өзгеріп отырады. Бұл екі жағдайда да физикалық шамалардың табиғаты әртүрлі болғанмен, олардың өзгеру заңдылықтары мен теңдеулері бірдей. Кез келген тербелмелі жүйеге тербеліс пайда болу үшін оған біз қосымша энергия беруіміз керек. Яғни біз оны тепе-теңдік жағдайдан ауытқытуымыз керек. Бірінші электромагниттік тербелістерге тоқталып өтейік. Ең алдымен конденсаторды зарядта боламыз. Яғни конденсаторда астарларында заряд пайда болады. Және конденсатордағы электроөрістің энергиясы максимум мәнге ие болады. Яғни конденсатордағы электроөрістің энергиясы Qmax квадрат бөлінген 2C немесе Sumax квадрат бөлінген 2. Ал контурда ешқандай ток жүрмейді, демек катушкадағы ток күші нөлге тең болады. Ал енді механикалық тербелістерге тоқталып өтейік. Басында серіппеміз тепе-теңдік жағдайда тұр. Яғни ешқандай созылу жоқ. Оны тепе-теңдік жағдайдан ауытқыту үшін серіппеге ілінген денені оң жаққа қарай созамыз. Осы кезде оның созылуы, яғни координатасы ең үлкен мәнге ауытқиды, демек ол жерде потенциалдық энергия максимум мәнге ие болады. Денені біз ұстап тұрған соң, ол жердегі кинетикалық энергия нөлге тең болады. Яғни тербелмелі контурдағы кілтті қосамыз. Осы кезде тізбекте тоқ пайда болады. Енді периодтың 1/4 бөлігіне тоқталып өтейік. Катушкада тоқ бірден артпайды. Себебі катушкада тоқ өткен кезде өздік индукция құбылысы бойынша катушканың өзіне сыртқы магнит өрісіне қарсы магнит өрісі пайда болады. Ленц ережесіне сәйкес. Сыртқы магнит өрісіне қарсы пайда болған магнит өрісі тізбектегі тоқ күшінің бірден артуына кедергі жасайды. Осы кезде катушкадағы, яғни магнит өрісінің энергиясы максимум мәнге ие болады. Ал конденсаторда электроөрісінің энергиясы нөлге тең болады. Енді механикалық тербелістерге тоқталып өтейік. Денені жібереміз. Яғни периодтың 1/4 бөлігінде ол тепе-теңдік жағдайға қайтадан келеді. Тепе-теңдік жағдайға келген кезде оның жылдамдығы максимум мәнге ие болады. Яғни дененің кинетикалық энергиясы 2 mv макс квадрат бөлінген 2 болады. Ал потенциалдық энергия нөлге тең болады. Бұл жағдайда дененің кинетикалық энергиясы, яғни 2 mv квадрат бөлінген 2, катушкада пайда болатын магнит өрісінің энергиясына ұқсайды, яғни Li квадрат бөлінген 2. Және M мен L-дің ұқсастығын осы жерден байқауымызға болады. Енді келесі жағдайға көшейік. Периодтың жартысына тең уақытта. Бізде периодтың жартысына тең уақытта катушкадағы тоқ кеми бастайды. Және ол конденсатордың екінші астарына заряд жинайды. Яғни қарама-қарсы астарына оң заряд жиналады. Және катушкада пайда болатын магнит өрісінің энергиясы нөлге тең болады да, конденсатордағы электроөрісінің энергиясы максимум мәніне ие болады. Ал енді периодтың жартысына тең уақыт мезетіне тоқталып өтейік. Бұл кезде катушкадағы ток нөлге дейін кемейді, ал конденсатордағы зарядымыз максимум мәніне ие болады. Және ескеруіміз керек, конденсатордағы астарларындағы зарядтың таңбасы өзгереді. Яғни жоғары жағына теріс заряд, ал төменгі жағына оң заряд жиналады. Нәтижесінде катушкадағы магнит өрісінің энергиясы нөлге тең болады, ал конденсатордағы электроөрісінің энергиясы максимум мәніне ие болады. Яғни W-сы тең болады Qmax квадрат бөлінген 2C. Ал енді механикалық тербеліске тоқталып өтейік. Периодтың жартысына тең уақытта біздің денеміз сол жақтағы ең шеткі нүктесіне жетеді. Демек, ол жердегі потенциалдық энергия максимум мәніне ие болады, яғни E тең Kx max квадрат бөлінген 2 болады. Ал
дененің жылдамдығы нөлге дейін кемейді. Демек, кинетикалық энергия нөлге тең болады. Келес уақыт мезетіне тоқталып өтек. Енді периодтың 4-тен 3 бөлігіне тоқталайық. Басында бізде конденсаторымыз зарядталып тұрды. Яғни астарларында бірақ зарядтың таңбасы керсінше тұрды. Енді зарядымыз кері бағытта, яғни сағат тіліне қарсы бағытта жүреді. Нәтижесінде, міне тоқтың бағыты көрініп тұр, нәтижесінде катушкада пайда болатын магнит өрісі артады. Және ол ең үлкен мәніне ие болады. Яғни катушкада пайда болатын магнит өрісінің энергиясы Li макс квадрат бөлінген 2 деген формула арқылы анықталады. Ал катушкадағы электр өрісінің энергиясы 0-ге дейін өзгереді. Ал механикалық энергияда керісінше жағдай болады. Яғни денеміз қайтадан өзінің тепе-теңдік жағдайына қарай ауытқиды. Демек, оның ығысуы 0-ге тең болады. Ол жерде потенциалдық энергия 0-ге тең болады да, кинетикалық энергия максимум мәніне ие болады. Себебі, дене тепе-теңдік жағдайдан өткен кезде, ол жердегі жылдамдық V тең V макс жағдайына жетеді. Енді периодтың өзіне тең уақыт шамасына тоқталып өтек. Яғни бізде бір тербеліс толығымен жүруі керек. Осы кезде ток өзінің кері бағытын жалғастыра береді, нәтижесінде конденсатордың астарларында қайтадан оң заряд пайда болады. Яғни жоғары жағында оң заряд пайда болады, ал төменгі жағында теріс заряд пайда болады. Ол демек конденсатордағы электр өрісінің энергиясы максимум мәніне жетті деген сөз. Ал механикалық тербелісте бізде процесіміз қайтадан сол бастапқы жағдайына келеді. Осы кезде серіппелі маятник өзінің бастапқы жағына қайтадан оралады. Демек, одағы серіппенің созылуы максимум мәніне ие болады. Демек, ол жердегі потенциалдық энергия Kx макс квадрат бөлінген 2 максимум мәніне ие болады. Ол жердегі кинетикалық энергия 0-ге тең болады. Ал енді электромагниттік және механикалық тербелістерді сипаттайтын физикалық шамалардың арасындағы ұқсастыққа тоқталып өтейік. Ол үшін тақтадағы кестеге назар аударайық. Сол жақта механикалық тербелістер және оң жақта электромагниттік тербелістер. Денедегі координатаның өзгеру шамасы электромагниттік тербелістердегі зарядтың өзгеру шамасына ұқсайды. Ал денедегі ең үлкен ығысуымыз, яғни амплитудамыз электромагниттік тербелістерде максимум зарядқа ұқсайды. Ал егер де біз X-тан уақыт бойынша бір рет туындалатын болсақ, ол жылдамдыққа тең болатынын білеміз. Ал электромагниттік тербелістерде зарядтан бір рет туындалатын болсақ, ол тоқ күшіне тең болады. Ал енді деуге тоқталып өтейік. Механикалық тербелістерде X-тан 2 рет туындалатын болсақ, ол деуге тең болатынын білеміз. Ал электромагниттік тербелістерде зарядтан 2 рет туындалатын болсақ, ол тоқ күшінің өзгеру жылдамдығына тең болады, яғни I бөлінген T-ға тең болады. Механикалық тербелістердегі масса электромагнит тербелістердегі индуктивтілікке ұқсайды. Ал серіппенің қатаңдығы K электромагнит тербелістердегі сиымдылыққа кері шамаға ұқсайды, яғни 1 бөлінген S-ға ұқсайды. Механикалық тербелістердегі біздің күшіміз электромагнит тербелістердегі кернеуге ұқсайды. Енді энергияға тоқталып өтейік. Деформацияланған серіппенің потенциалдық энергиясы Ep тең Kx квадрат бөлінген 2 конденсатордағы электр өрісінің энергиясына ұқсайды, яғни Q квадрат бөлінген 2C. Ал жүктің қозғалыс кезінде кинетикалық энергиясы Mv квадрат бөлінген 2 катушкадағы пайда болатын магнит өрісінің энергиясына ұқсас, яғни Li квадрат бөлінген 2-ке. Ал енді механикалық тербелістер мен электромагниттік тербелістердің графиктеріне тоқталып өтейік. Механикалық тербелістер біз көзбен көре аламыз. Яғни математикалық маятниктің тербелісі болсын, серіппелі маятниктің тербелісі болсын, оны біз көзбен көре аламыз. Ал тербелмелі контурдағы электромагниттік тербелістерді көзбен көре алмаймыз. Сол үшін оларды визуализациялауға тура келеді. Ал енді тақтаға назар аударайық. Ол үшін бізге ашық физика деген бағдарламаны орнатуымыз керек. Бағдарламаны ашқан соң, мына жердегі катушканың мәнін, конденсатордың мәнін және кедергінің зарядтың мәнін өзіміз береміз. Және стартты басқан кезде бізде графиктік түрде жағы
зарядтың немесе тоқ күшінің уақытқа тәуелділігі шығады. Егер де кедергіні нөлге теңестіретін болсақ, онда бізде еркін электромагниттік тербелістер пайда болатын еді. Тақырыпты қорытындылау үшін есепке назар аударайық. Есептің берілген мынандай. Идеал тербелмелі контурдың сиымдылығы 0,15 микрофарад. Конденсаторлың астарындағы максимал кернеу 100 вольтқа тең. Ал контурдағы тоқ күшінің ең үлкен мәні 50 миллиамперге тең болатын болса, идеал тербелмелі контурда пайда болатын тербелістердің меншікті жиілігін анықтаңдар дейді. Ал енді берілгенін халықаралы бірліктер жүйесіне келтіріп жасайық. С тең 0,15, оның минус 6 дәрежесі бар. У макс тең болады 100 вольт. Аймакс тең болады 5 көбейтілген 10-ның минус 2 дәрежесі ампер. Табуымыз керек, неоналевойды, яғни меншікті тербеліс жиілігін анықтауымыз керек. Енді жиіліктің формуласын білеміз. Жиілік тең болады 1 бөлінген т. Т дегеніміз электромагнит тербелістердің периоды. Т тең болады, Томсон формуласын пайдаланамыз, яғни 2π түбір асты lc. Бізде берілгенде с бар, бірақ l жоқ. Енді l-ді қалай табамыз? Бізде идеал тербелмелі контур болғандықтан ол жерде энергияның сақталу заңы орындалады. Яғни электр өрісінің максимум энергиясы магнит өрісінің максимум энергиясына тең болады. Енді оны ескеретін болсақ, яғни формуласына келтіреміз. С макс квадрат бөлінген 2 тең болады li макс квадрат бөлінген 2-ке. Қысқаратын 2 мен 2-ні қысқартамыз да, өшеден l-дің формуласын шығарамыз. L-дің формуласы с у макс квадрат бөлінген i максқа тең болады. Енді осы l-ді алғашқы формуламызға, яғни Томсон формуласына қоямыз. Осы кезде бізде қысқаратын мәндер бар, яғни түбір астынан құтыламыз. Нәтижесінде біздегі формуламыз, соңғы формуламыз нью налевой тең болады i макс бөлінген 2π с көбейтілген у макс. Бізде барлығы берілген, енді орындарына қоя саламыз. Орына қойып, сан мәндерін қысқартып келген кезде жауабы 160 герц шықты. Яғни, идеал тербелмелі контурда пайда болатын электромагнит тербелістердің жиілігі 160 герцқа тең екен. Ал енді сабақты қорытындылайық. Бүгінгі сабақта біз электромагниттік және механикалық тербелістердің арасындағы ұқсастықты, сонымен қатар оны сипаттайтын физикалық шамалардың арасындағы ұқсастықтарды анықтадық. Және идеал тербелмелі контур болсын, математикалық немесе серіппелі маятник болсын, энергияның сақталу заңы орындалатын анықтадық. Сонымен қатар компьютерлік модельдеу арқылы тоқ күшінің зарядтың уақытқа тәуелділік графигін талдадық. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Армысыздар, құрметті оқушылар, бүгін біз сіздермен нарықтық экономика тақырыбын өтетін боламыз. Бүгінгі сабақта біз сіздермен нарықтық экономиканың даму ерекшеліктерін түсінеміз, сонымен қоса нарықтық экономикаға тән белгілерді анықтаймыз. Құрметті оқушылар, жаңа тақырыпқа кіріспес бұрын алдыңғы сабақта алған білімімізді бір сабақтап алсақ, ол үшін нарықтық экономика туралы не білетінімізді және басқа экономикалық жүйелерден қандай айырмашылығы барын бір анықтап алсақ. Құрметті оқушылар, білімімізді сабақтап алсақ, онда академиялық тұрғыда қалыптасқан оның тұжырымдары мен анықтамаларына назар аударайық. Нарықтық экономика дегеніміз жеке және мемлекеттік меншік түрлері қалыптасқан экономикалық жүйе және онда тауарлар мен қызметтердің бағасы сұраныс пен ұсыныс негізінде реттеледі. Ал нарықтық экономика дәстүрлі экономикадан тауар ақша қатынастарымен ерекшеленеді. Ал жоспарлы экономикадан экономикалық қатынастардың еркіндігімен ерекшеленеді деп айтамыз. Нарықтық экономиканың алғашқы белгілері ежелгі Грекия мемлекетінде қалыптасты. Қала мемлекеттерде тұратын әрбір азамат өзінің өнімдерін оның орталығына алып келіп,
өткізді. Және сол жерде өзіне қажетті өнімдерді сатып алды. Осылайша нарықтық экономика қалыптаса бастады дейміз. Грекиядағы нарықтық экономиканы біздің Қазақстанымыздың көне дәуірінде өмір сүрген ойшылымыз, әрі философымыз Анарыс қатты сынап көрсеткен болады. Нарықтық экономика дегеніміз ол не? Ең бірінші кезекте бұл сатушылар мен сатып алушылардың кездесетін орны. Нарықтық экономиканың және бір кезені ұлы географиялық ашуларға байланысты өзгеріске ұшырады дейміз. Оның негізінде ұлы географиялық ашулар жатты. Орта ғасырларда үстемдігі және қуаты күшейе түскен Осман империясы Европа, Батыс Европаның көптеген мемлекеттерін шығыс пен қарым-қатынас орнатқан жолдарына үстемдік орнату арқылы оларды ол жағдайдан нестеді бөліп айырып тастады. Осыған сәйкес Европа мемлекеттері шығысқа шығатын жаңа жолдарды іздестіре бастады. Оның шығу жолын ол теңіз жолдары арқылы шығуға қарастырды. Соның нәтижесінде Батыс Еуропа мемлекеттері ескі құрлыққа шығудың орнына жаңа құрлықты ашты. Яғни оның нәтижесінде солтүстік және оңтүстік Америка құрлығы ашылды дейміз. Батыс Еуропа мемлекеттері өздерінде өндірілген өнімді жаңа құрлыққа әкеліп сата бастады. Ал ондағы ресурстарды арзан бағаға сатып алды. Осының нәтижесінде онда қорлану жүре бастады. Енді келесі өзгеріс бұл өнеркәсіп төңкерісімен тығыз байланысты. Алдыңғы жаңағы слайдқа назар аударатын болсақ, Христофор Колумбтың кемелерінде көбінесе қол еңбектері пайдаланды. Ал біздің қарастырып отырған өнеркәсіп төңкерісі негізінде біздің қарастырып отырған сол кемелерде енді адамның қол еңбегіне қарағанда ол жерде машиналар және станоктар пайдалана бастады. Бұның экономикаға әсері қандай дейтін болсақ, ең бірінші кезекте өздеріміз ойлап көрейік. Алдыңғы кемелер мен кейінгі кемелерді салыстыратын болсақ, бірінші кезекте олардың тасымалдаудағы сыйымдылық көлемі өсті. Біріншіден, екіншіден оның тасымалдау жылдамдығы несте түсті арта бастады. Ал бұрынғы кезде сол кемелерде қызмет атқарған адамдар енді қосымша қызметтерде атқара бастады. Яғни адамның еңбегінің өнімділігі арта бастады. Еуропадағы қарастырып отырған өнеркәсіп төңкерісі жалпы мемлекеттерде экономикалық саясатқа тағы да қосымша өзгеріс алып келді. Оның ең негізгі себептерінің бірі енді көптеген Еуропа мемлекеттері не істей бастады? Өзінің ішкі нарқын қорғауға көшті. Яғни бұл қалайша жүзеге асты? Ең бірінші кезекте Еуропаның көптеген мемлекеттері ендігі сәтте тек қана тауарларды өндіруді ғана емес, және оны енді сапалы түрде және тиімді түрде өндіруге көп назар аудара бастады. Соның нәтижесінде олар көптеп тауар өндіргендіктен басқа мемлекеттер өндірген тауардан өзінің нарығын қорғау мәселесін қолға алды. Яғни екінші мемлекетте өндірілген тауарды өзінің мемлекеттік территориясына жібермеуге, ал өзінде өндірілген, ішкі өндірілген өнімдерді басқа мемлекеттерге өткізу мәселесін қолға ала бастады. Бұл экономика тарихында протекционизм саясатын туындатты. Экономикалық күрес күшейе түсті. Соның барысында ғылым мен білімге деген бөлінетін қаржы көлемі өсе түсті. Бұл Еуропа мемлекеттерінің арасындағы ірі-ірі зауыттар мен кәсіпорындардың салынуына алып келді. Осының нәтижесінде енді өзіміздің алған білімімізді бір қорытындылап алсақ. Яғни, нарықтық экономика дамуына әсер еткен оқиғаларды хронологиялық ретте орналастырып шықса. Құрметті оқушылар, ойымызды сабақтап алған болсақ, онда дұрыс ретіне назар аударайық. Яғни, сіздер өте дұрыс шешім қабылдадыңыздар деп ойлаймын. Яғни, ең бірінші оқиға бұл Грекиядағы сауда, одан кейін географиялық ашулар және өнеркәсіп төңкерісі.
Өнеркәсіп төңкерісі барысында мемлекеттер тек қана ішкі экономикалық жағдайын қорғауды қамтамасыз еткенмен, оның ішіндегі әрекет ететін әрбір субъектінің еркіндігін қамтамасыз етуге тырысты. Яғни, мемлекеттің ішіндегі әрбір өнеркәсіп өзінің қабілетіне орай және мүмкіндігіне орай қызмет етті. Осының негізінде біз Адам Смиттің экономикалық теория, қазіргі нарықтық экономиканың негізгі қағидаларын қалыптастырғанын көре аламыз. Ол өзінің ұлттың байлығының табиғаты және себептерін зерттеу еңбегінде мемлекет экономикалық еркіндіктер мен жеке тұлғалардың құқықтарын сақталуына кепілдік беруге міндетті және мемлекет экономикаға араласуы қажет емес деп айтқан болады. Яғни мемлекет экономика нарыққа қажетті әрбір шарттар, олардың қатарында қызмет саласын таңдау, бәсекелестік, сауда қарым-қатынастарын орнату, міне осында экономикалық қатынастарға кепілдік беру қажеттілігін айтты. Және әрбір тұрғаның демократия құқықтарын сақталуын қамтамасыз етілуін кепілдік беруін алға тартқан болатын. Міне осы негізде 19-шы ғасыр мен 20-шы ғасырдың бойында көптеген кәсіпорындар қызмет етті. Яғни олардың әрбірі бір-бірімен бәсекелестікке түсіп, үнемі тауарларын жетілдіріп отыруға ұмтылды. Осының барысында өте қатты бәсекелестік орнады. Бұл өз кезегінде әрбір кәсіпорынның өзінің тауарын неғұрлым сапары тиімді түрде жеткізуге тырысты. Осының барысында өнеркәсіпте тағы да үлкен жетістіктер пайда болды. Соның нәтижесінде әрбір завод пен фабрика ғылым мен білімге көптеген қаржы бөлуге ұмтылды. Соның барысында өзімізге белгілі Siemens-тің жаңағы машина домені шығарылуы, сонымен қоса генераторлардың ойлап табылуы, іштен қозғалатын қозғалтқыштар, яғни двигательдердің шығарылуы жүзеге асырылды. Сонымен қоса адамдардың тұрмыстық бейнесі де өзгере бастады. Мысал үшін телеграф жүйесінің іске қосылуы, сонымен қоса іштен қосылатын двигательдер арқылы автомобильдердің жасап шығарылуы адам тұрмысын мүлдем өзгертіп жіберді дейміз. Осының барысында адам күшінің, жаңағы адам еңбек ресурстарына, сонымен қоса тағы да басқа жағдайларда көптеген кәсіпорындар бәсекелесе келе, соның арасынан бір кәсіпорын алдыға сылып шығуымен ерекшеленді. Яғни бұл 20-шы ғасырдың басында ірі монополиялардың да пайда болуына әсер етті дейміз. Олар нарықта өзінің ұстанымдарын жүргізе бастады. Нарықтық экономиканың алғашқы қиындықтары осымен көрініс бере бастады. Сонымен қоса мемлекет өзінің әрбір тұрғынын экономикалық тұрғыдан ынталандыру үшін енді оларға әртүрлі шаралар қолдана бастады. Соның негізгі шаралардың бірі бұл әрине нарықтық экономикада қызмет ететін әртүрлі субъектілердің қосылуы. Бұлардың қатарында біз әсіресе банктерді атап көрсетуімізге болады. Яғни нарықты Батыс Еуропа мемлекеттері енді өндірістік қатынастарды дамыту үшін тұрғындарға банктер арқылы несие бере бастады дейміз. Осының нәтижесінде көптеген адамдар банктерден несие алып, әр түрлі тауарларды сатып алуға тырысты. Сонымен қоса өзін қабілетті санайтын Батыс Еуропаның әрбір азаматы мемлекеттен несие алып, кәсіпорын ашуға тырысты. Бірақ бұның өзінің бір кемшіліктері бар екен. Оған назар аударатын болсақ, бұл кемшілік 1929 жылы Америка Құрама Штаттарында ұлы дағдарыстың орнауымен айқын ашылды. Яғни әрбір мемлекет осы Америка Құрама Штаттарында көптеген азаматтардың банктерден және үкіметтен несие алу арқылы өтелмеген еңбектің көптеп табылуына байланысты нестеді қаржы дағдарысы орнады. Бұл 1929 жылы осы дағдарыс орнаған кезде Америка Құрама Штаттарының президенті Герберт Гувер Адам Смиттің саясатын қатан ұстанып, экономикаға араласпау саясатын жалғастыра берді. Бірақ бұның соңы өте қайғылы жағдайларға алып келді. Өзіміз көріп отырғанда Америка Құрама Штаттары өркендеп келе жатқан Америка Құрама Штаттарының экономикасында көшелерінде тіпті адамдарды азық-түлікпен қамтамасыз ететін қоғамдық орындардың ашылуымен де көрініс тапты. Жағдай қай кезде өзгерді?
Бұл жағдай 1932-жылы Америка Құрама Штаттарының басшылығына Франклин Делан Рузвельттің келуімен күрделі өзгерістерге ұшырады. Ол билікке келе салысымен жаңа бағдар атты өзінің мемлекеттік саяси бағдарламасын ұсынды. Ол өзінің бағдарламасы негізінде шотландық экономист ғалым Джон Кейнстің экономикалық теориясын негізге алды. Джон Кейнс нарықтық экономика толыққанды жүйе емес, және өзін-өзі реттей алмайтындықтан жұмыспен қамту және экономикалық өсу мүмкіндігі мемлекеттің экономикаға белсенді араласуымен қамтамасыз етілуі мүмкін деген жаңағы тұжырымын негізге алды. Бұл өзінің еңбегін 1936 жылы жариялаған болатын. Осы негізде мемлекеттің басшылығына келген Франклин Делано Рузвельт Америка Құрама Штаттарында көптеген қоғамдық жұмыс орындарын ашты, сонымен қоса қажетсіз кәсіп орындардың жұмыс істеуін не істеді? Салық арқылы реттеді, сонымен қоса оларды қаржыландыруды тоқтатты. Міне осылайша 20-шы ғасырдың бірінші жартысында нарықтық экономиканың тек қана таза күйінде жұмыс істей алмайтындығы айқын көрініс тапты. Осы кезеңнен кейін аралас экономикалық жүйелердің қалыптасуына алып келді дейміз. Бүгінгі сабақтарымызды қорытындылай келе, біз сіздермен нарықтық экономиканың белгілері анық ашып көрсете аламыз. Бұл ең бірінші кезекте әртүрлі меншік түрлерінің қалыптасуы. Яғни нарықтық экономикада тек қана бір меншік түрі емес, оның әртүрлі түрлері не істейді, қызмет етеді. Сонымен қоса бұл экономикада әрбір субъект өзінің еркіндігі еркін әрекет етеді. Яғни тауар алмасуда ешқандай жоспар, немесе үстіден бақылау, бағдарлау деген, қадағалау деген болмайды. Және баға сұраныс пен ұсынысқа негізделіп қалыптасады. Осылайша нарықтық экономика өзін өзі реттеп отырады. Осы нарықтық экономикада қызмет ететін әрбір кәсіп орын мүмкіндігінше өзінің тауарын көп өткізу үшін күресі барысында еркін бәсекелестік қалыптасады. Құрметті оқушылар, бүгінгі өткен сабақтарымызды бір қорытындылап алу үшін осы нарықтық экономиканың негізін қалаған ғалымдардың еңбектерімен сәйкестендіріп көрсек. Құрметті оқушылар, егер де сіздер өздеріңіздің білімдеріңізді тексеріп, сәйкестендіріп көрсеңіздер, онда дұрыс жауаптарына назар аударайық. Құрметті оқушылар, сонымен бүгінгі біздің сіздермен нарықтық экономика тақырыбы аяқталды. Келесі кездескенше сау сәлеметті болыңыздар.